Ал сыр елінде өткен елбасы шыршасына 200 озат оқушы қатысты. Олар ертегілер әлемінің кейіпкерлерімен бірге саяхат жасап, тарту таралғыға қарық болды. Президенттің бейне құттықтауы балғындар үшін тосын сый болды. Елбасымен кездесу бар баланың арманы. Байқоңырдан келген 12 жасар Аружан дәл осы мерекелік кешке қатысуды қалайтын айтып, елбасына хат жолдаған екен. Мен өте бақыттымын. Себебі бүгін президенттің елкасы, яғни Шыршаға келіп тұрмын. Мен көпбалалы отбасынан шықтым. Отбасымда 4 бауырмыз. Соның ішінен мен ең алғаш президент елкасына Шыршаға келіп тұрмын. Сондықтан мен елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлына алғысымды білдіремін.